Ал оңтүстік Қазақстан облысында тақырыпты қайталап сұрағаным үшін соққыға жығылдым деген оқушы ұстазының жазасыз қалмауын сұрайды. Нөмірі 27-ші Мәртөбе мектебінің 11-ші сынып оқушысы Дәулет Құлтай директордың тәрбиесі жөніндегі орынбасары Мұхтар Имашевтің аяусыз соққысынан соң есінен танып қалғанын айтады. 11-ші сыныптағы Дәулет Құлтай мұғалімнен тақырыпты қайталауын өтінген үшін таяқ жеп, сыныптастар алдында ұстазы арын аяққа таптағанын айтады. Онысымен қоймай, мектеп директорының тәрбие жөніндегі орынбасары Мұхтар Имашев сыныптан баланы сыртқа шығарып, соққысын қайта жалғаған уақытта бала есімнен танып қалдым дейді. Аға не үшін ұрғасыз дегенім, сыртқа шіреп шығарды, тағы да ұрды. Ұрған кезде басым дуалға соғып алдым. Есеңгіреп есін жоғалтмен. Сыныптан тысқары шығарып баспалдақтың астында соққыға жығылған Дәулеттің даусын сыныптастары естігенін айтса, Имаштың сорақ әрекетін ұстаздар қауымы да білетінін жеткізді. Әскери дайындық пәні мұғалімінің қол жұмсау әдісі бұрын-соңды болғанына, тіпті тұрақтылыққа айналғанына қарамастан, басшылық көз қысты бармақ бастылыққа салып отыр дейді өзге де мұғалімдер. Сол кезде Байымбетов Садық деген оқушыны да ұрып, бірақ әйтеуір жабулы қазан жабулы күйінде қалып кеткен. Мектеп әкімшілігі де, қалалық білім бөлімі де ол кісіні жақтап, қорғап отыр. Ұстаздар жағы мектеп директорының тәрбие жөніндегі орынбасары Мұхтар Имашевтің іс-әрекеті мектеп ішілік жиналыста қаралғанын, бала өзі боқтады, одан кейін ұрғаным рас деп мойындағанын айтады. Алайда осыған қарамастан ұстазға қатысты қандай да бір тәртіп шара қолданылмады деп отыр. Аға лейтенант шенін таққан арнайы киім үлгісіндегі әскери дайындық пәні ұстазы әрі тәрбие жөніндегі мектеп басшысының орынбасары Мұхтар Имашев болса, түсірілім тобын көргеннен қаша жөнелді. Мектеп басшылығы педагогикалық этикаға сәйкес қол көтеру былай тұрсын, балаға дөрекі сөз қолдануға да болмайтынын айтқанымен, тәртіптік шараны құзырлы орындардың қорытындысы бойынша беретінін жеткізді. Тәртіптік шараны көруді Қаратау аудандық прокуратурасының тексеру жұмыстары аяқталғаннан кейін көреміз деп отырмыз. Дәл осы ұстаздың әпкесі әрі математика пәні мұғалімі Фатима Райымқұлованың да былтырғы жылы оқушыларға қол көтергенін бейнетаспаға түсіріп, оны білім бөліміне жеткізсек те ешқандай шара қолданылмады дейді ұстаздар. Ерлан Қуандық, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысы.